Мен өз басымдағы жағдайыммен бөліскім келеді. Әйелім екеуміз 2 жылдай кездесіп, кейін отау құрдық. Қазір бірге тұрып жатқанымызға 10 жылдан асты. Сол кезде-ақ мен оның өзіме лайық жар болатынын сездім. Мінезі жұмсақ, артық сөзі жоқ, қарапайым, жатақханада тұрып жатқан қыздар сияқты биге, киноға барып көп қыдырмайтын тұғын. Мен шақырсам барады, әйтпесе ешқайда шықпайды. Онысы мен талап қойғандықтан емес. Өзінің табиғаты сондай. Мен оны алдап, достарыммен басқа қыздарға кетіп қалған кездерім аз болмады. Ол ләм-мим демейтін. Ата-анам үйлен деген соң жүріп жүрген қызыма ойымды айтып едім, қарсы болмады. Сөйтіп туған жерім Ақтөбеде дүрілдетіп той жасадық. Айтпақшы, әйелім Қарағанды облысынан, есімі Аяулым. Аяулым маған 2 ұл 1 қыз туып берді. Аяулымды көп жылаттым, тіпті қорладым. Оны мойындаймын, жүйкесін жұқарттым. Ол да рас, оның орнында басқа ел болса баяғыда ажырасып кетер ме еді, кім біледі. Бірақ ол бәрін көтерді. Әрине қатты ренжіп айғайласып қалатын кездер болды. Бірақ аяулымды оған итермелеген өзім. Бірде ол менің қалтамнан мүше қып тауып алды. Біттім деп ойладым. Аяулымның мықтылығына таңым бар. Үндемей әлгіні қалтама қайта салып қойды. Бар болғаны сол. Есесіне 1 ай сөйлемей жүріп алды. Өлердегі сөзімді айтып кешірім сұрадым. Ол кешірді. Енді бірде телефондағы SMS жазбасын оқып қойды. Орысша сөйлейтін бір әйелмен танысып, соған «Спи спокойно, солнышко» деп жазғанмын ғой баяғы. Негізі әйелімнің менің телефонымды ақтаратын әдеті жоқ. Оны 2-ші сыныпта оқитын ұлым көріп қойды да, бәріміз кешкі астан кейін теледидар көріп отырғанымызда «Не мынау?» деп алып келмесі бар ма, балалы үйде ұрлық жатпайды деген осы. Ұлымның менің телефонымдағы ойындарды ермек қылатын әдеті бар. Жазбаны өшіріп тастаған сияқты едім. Қалай сақталып қалған өзім түсінбеймін. Қысқасы, кірерге тесік таппадым. Бетімнен отым шықты. Бұл жолы кешірмейтін шығар дедім. Әйелім орнынан тұрды да жатын бөлмеге кіріп кетіп, түні бойы бір орнынан тапжылмастан жатты. Мен де таңға дейін тырп етпедім. Қозғалсам болды, бақ құсым ұшып кететіндей. Бір кезде көзім ілініп кетіпті. Тұрсам жоқ, жұмысқа кеткен екен. Оның жұмыстан келетін уақытын зарыға күттім. Көп нәрсені ойладым. Дүние төңкеріліп кеткендей болды. Ұйып отырған отбасымды ойрандай қылса қайтемін деп қорықтым. Бір орында отыра алмай, үйге бір кіріп бір шығамын, жұмыстан сұрандым. Әдейі, әйелім қайтып келіп заттарын алып төркініне кетіп қалама деп зәремішті. Әйтеуір келді, бетіме қарамады, бұл жолда тіс жармады. 1 айға дейін сөйлемей қойды тағы. Шынымды айтсам, мен үшін бұл да азап. Бірақ кетіп қалғаннан жақсы ғой. Дәл сөйтті. Көпке дейін көзіне ілмей жүрді де бір күн әйтеуір жібіді. Өзімшіл екенмін. Сол кезде оның қалай қиналып жүрген тіпті ойламаппын да ғой. Үйден кетпегеніне қуанып жүре бердім. Аяулым менімен ақылдаспай еш нәрсе істемейді. Тіпті киім сатып алу керек болса да маған айтатын онысын. Сол қылығын пайдаланған мен ақымақ, не сатып алса да зекіп, тіпті боқтап, 2 аяғын бір етікке тығатымын. Барыңды кимейсің бе, сәнденіп, біреудің көзіне түсе алмай жүрсің бе, ақшаны шашып деп әбден балағаттайтымын. Бірақ шыны керек, ол соншалықты киім құмар емес, керек дүниесін ғана алатын. Осындай адамгершілікке жат қылықтарымның барлығын ой елегінен өткізіп, қазір түсініп жүрмін. Қатынды бастан деп артық кетіп қалғанымды қайтесіздер. Аяулым соның барлығына шыдап бақты. Қазір одан кешірім сұраймын, қатты өкінемін. Ештен кеш жақсы, оған да шүкір деймін. Қазір қатты өзгердім. Ешбір жан менің әйеліме тең келмейді екен. Оны өзіне қазір жиі айтамын. Сен менің өмірімдегі ең сәтті жобамсың деймін әзілдеп. Әйелді бақытты қылу үшін көп нәрсенің керек жоқ екен. Формуласы тіптен оңай. Тек қадір қасиетін біл, бағала, болды. Бар болмысымен қабылда, аяла. Баяғыдағы мүше қаптары да 10 жыл өткенді айтты. Әлбетте менікі емес деп мойындамаймын. Менікі емес, жұмыста бір бала сатып алған еді. Мен де қалып кетіпті деп салдым. Мырс етті де басын шайқады. Қойшы болды, қайдағы жоқты айтпай. 10 жыл өтті дедім. Өзімше ренжіген кейіп танытып. SMS-ті де енді айтып жүр. Тым құрымаса өшіріп тастамадың ба? Жаныма қатты батты. 3 балаңның анасы мені дәл солай еркелетіп көрмеп едің. Солай елге күнім дегеніңе қарағанда, менен ыстық болды ма дегенде жүрегіме біреу пышақ сұғып алғандай болды. Жаным-ау дедім ішімнен. Сенен артық кім болушы еді? Ол жай қызды тез қаратудың бір амалы ғой. Әлбетте аяулымға олай дегенім жоқ. Баяға әдетіме салып басымды қатырмашы деп зекіп тастадым. Бірақ ол менің қатты өкінетімді көзімнен оқып қойды. Одан бетер қинағысы келмеді білемін. Тағы да мырс етті де басын шайқады. Енді міне 1 жылдай болып қалды, әйеліме баяғы жас күнімдегідей ғашық болып жүрмін. Оған қарап отырғанды ұнатамын. Оның әрбір қылығы
Тіпті әңгіме айтып отырып шай ішкені, пысылдап ұйықтағаны бәрі керемет. Сезімім арнасына сыймай асып таситын сияқты, теңіздей толқимын кейде. Бойымды кернеген ұлы сезім өмірге деген құштарлығымды арттырып жібергендей, өзімді жасарып кеткендей сезінемін. Осының барлығы маған қызық болып жүр. Тілмен жеткізу қиын. Қысқасы, жаңа маған таңсық тәтті сезім оянғандай күйдемін. Мен оны осы уақытқа дейін жақсы көрмей жүр екенмін деп ойлап қалмаңыздар. Оның орны маған қашанда бөлек. Әлбетте жақсы көрдім, бірақ оны менің дөрекі, ұрдажық мінезімнің тасасында қалып қоятын. Шынында өзі айтпақшы қанына ішкен екенмін. Әйеліме үнемі қатал қарайтын мен телефоныма оның бір нөмірін жаным деп, енді бір нөмірін алтыным деп жазып қойдым. Мен үшін мына жарық дүниеде одан сұлу, одан ақылды, одан дана жан жоқ. Ол не істесе де бәрінен артық. Оның пісірген тамағы сондай дәмді. Базарға бара қалсам, дәрумен ғой деп бағасына қарамай, негізі қытымырлау адамын. Жеміс жидек, өрік, мейіз, неше түрлі жаңғақтар сатып аламын. Оның тек өзі ғана жесе екен деймін. Балаларыма, мамаларыңа дәрумен керек, бәрін бітіріп қоймаңдар десем, олар мені мазақтап күледі. Бұрынғыдай арланып намыстанбаймын. Осының барлығын өзіне айтып жүрмін. Жасым 19-да, ауылдың қарапайым қызымын. Қалада медицина колледжінде оқимын. Өзімнен 5 жас үлкен жігітпен жүрдім. Ауылдың баласы мені жақсы қыз екенімді біледі деп ойлайтынмын. Маған ылғи жақсы қызсың, пысықсың, үйленейік деп айта беретін. Кейін қашан бірге боламыз дейтінді шығарды. Мен үйленеміз сосын деп жауап беретінмін. Бір күні сен маған сенбейсің, одан да жүрмей-ақ қояйық деді. Қасыма қон тиіспеймін деп сендірді. Бірақ бәрі басқаша болды. Тіпті оны танымай қалдым. Сол күннен кейін тіпті бір хабарласқан емес. Мен хабарлассам өшіріп тастайды. Менің алдағы өмірім не болады? Маған неге бұлай жасайсың десем, ол сенің ғана басыңда бар ма деп, бұл жағдай деп ұрыса береді. Қазір тіпті хабарласпаймын да. Танымайтын адам болса екен, мені кішкене күнімнен біледі. Осылай болады деп ойламадым. Жылап тіпті жасымда қалмады. Ауылға барсам, мамам, қызым, тыныш жүрсің бе дегенде, ішім алай-дүлей болып өзегім өртеніп кетердей болады. Тамақ ішпей жүрген күндерім, ұйқысыз өткен түндерім аз емес, өлгім келеді. Бірақ жан тәтті екен. Группалас құрбыларым, сен бұрын қандай едің, саған не болды, әдемі болып жүретін едің, күліп, көңілдедің. Қайда сол баяғы кезің, неге үнсіз жүрсің деп бәрі сұрайды. Құрбым біледі. Оның да жылап ығырын шығарған болармын деп ештеңе айтпауға тырысамын. Жігіттер көңіл білдіріп хабарласып жатса, енді хабарласпауын айтып өшіріп тастаймын. Ойланбай жасаған қателігім үшін өмір бойы жылап өкінетінімді білемін. Бұдан әрі не істерімді, қалай жүрерімді білмеймін. Мен өзімнің басымнан өткен оқиғамды айтпақшы едім, түсінікті болу үшін басынан бастайын. Бұл оқиға 1999 жылы бастау алды. Белгілі бір себептермен 10-шы сыныпта аудан орталығындағы мектепте оқуға мәжбүр болдым. Басқа мектепке ауыстым. Өзім негізгі ауылды оққанмын. Бір күні сабақтан келе жатсам, бір жігіт артымнан қалмай танысқысы келетінін айтып, таныстық. Солай не керек, таныстығымыз достығымыз махаббатқа ұласып кетті. 11-ші сыныпты бітірдік. Ол өзі менімен жасты. Оқуға түсуге жағдайы болмай, Астанаға жұмысқа кетті. Онымен қимай қоштастым. Мен де оқуға түсе алмадым. Менің де ағам Астанада жұмыс жасайтын құрылыста. Анамды қалай көндіргенімді қайдам. 4 айдан кейін мен де бардым. Оның алдында телефон арқылы сөйлесіп жүргенбіз. Аптасына бір рет звондап тұратын. Сонымен мен де артынан бардым, жұмысқа тұрдым. Оның мекен жайын жазып алғанмын. 2 аптадан соң оны тауып алдым. Сөйтіп қызықты кездер басталды. Апта сайын түнгі клубқа барамыз. Сөйтіп жүргенде жаңа жылда келді. Жаңа жылда солардың пәтерінде өткізетін болдық. Сол түн екеуміз жақын қатынаста болып қойдық. Жүкті болып қалдым ба деп қорқып жүргенімде олай болмай шықты. Қуанышымда шек жоқ. Енді ондайға бармайын деп ойладым. Бірақ неге екенін білмеймін. Мүмкін оны сынап көріп келді ме, оған жүкті екенмін деп айттым. Ол болса ойланбастан түсік жасайық. Мен үйленетін жағдайда емеспін демесі бар ма? Төбемнен суық су құйып жібергендей болды. Екеуміз ұрысып тындық. Сол кеткеннен 5 күн жоқ болды. Ол кезде мен ауылға билет алып қойған едім. 6-шы күні келіп тұр, кешірші, мен сені сүйемін, үйленейік деп. Мен енді бала жоқ, алдыртып тастадым. Енді ауылға кетемін деп қуып жібердім. Сонымен ауылға келдім. Көктемде қайтадан Астанаға барып, медициналық колледжге бюджет есебінен оқуға түстім. Оны іздемедім де сол күйі. Ауылға барып қайта киімдерімді алып қайтпақшы болғанымда, оның жақын досын көріп қалдым. Ол Евразия университетіне түстім деп айта салғам. Оқу басталды.
Өзіме оқудан басқа ештеңені ойламаймын деп ант бердім. Жатақханада 3 қыз тұрамыз. Екеуі қыдыруға құмар. Мен ешқайда бармаймын. Тек колледжбен болатын іс-шараларға ғана қатысамын. Не керек, уәдемде тұрып колледжді қызылға бітірдім. Жұмыс та тез табыла кетті. Күндіз алаңсыз адамдай жүремін, түнде ауырамын. Сол жігітті ойлап, сол айтқан жігіттер де болды. Бірақ барлығы оңтүстіктің жігіттері. Не де болса солтүстіктің жігітіне тұрмысқа шығам деп шештім. Ол жақта қыздың пәктігіне мән бермейді ғой деген ойым ғой. Бірақ қас қылғандай маған сөз айтқан жігіттердің көбісі оңтүстіктен болып шығады. Солтүстіктің жігіттері де болды. Бірақ ұнамай жүрді. Солай күндер өте берді. Өзім жедел жәрдемде жұмыс жасаймын. Менімен группалас жақын құрбым екеуміз қалдық, тұрмыс құрмаған. Ол да жедел жәрдемде. Бір күні бір жігітпен танысқан айтып, бір күні соған тиетін айтып жүретін. Кезекшіліктен келіп, ұйықтап жатқан бір кезде телефоным шырылдады. Алсам жаңағы құрғым, кешке дайындал кафеге барамыз дейді. Әйшей жоқ. Әйшейінде көтеріле қоймайтын, мен келісе кеттім. Құрбым жігіті мен үшеуміз отырдық. Айтпақшы, оны мен сол жерде бірінші рет көрдім. Отырыс қызықты болды. Жігіті аузы жабылмайтын, іш пыстырмайтын қалжақбас екен. Сөйтіп отырғанымызда таныс бейне кіріп келді. Сөйтсем, менің алғашқы махаббатым. Не істерімді білмей есеңгіреп қалдым. Суық қара тер бұрқыта қалды. Орнымнан сұлық отырғаным есімде. Сөйтсем, ол құрбымның жігітінің досы екен. Әңгіме былай болған. Құрбым жігітіне фотосуреттерін берген. Сол фотолардың арасында екеуміз түскен сурет бар екен. Оны менің жігітім көрген. Солай құрбыммен кездесіп, мен туралы сұраған. Құрбым менің колледжде оқығанымды, бірде-бір жігітке қарамай, оқуымды қызыл дипломмен бітіргенімді айтып берген. Ал ол болса, мені Евразия университетінен іздесе керек. Досына солай деген едім ғой. Сонымен екеуміз қайта табысып, бір ай ішінде үйленіп тындық. Қазір 2 ұл, 1 қызымыз бар. 2005 жылы шаңырақ көтердік. Ұлдарым 2006-2007 жылдары туылды. Қызым 5 айлық. Қазір декреттемін. Аллаға шүкір бақыттымын. Айтпақшы, түсік жасатпағанымды, қайта табысқанымда бірақ айттым. Мен мұнда жазбас бұрын көп ойландым. Көпті көрген әпкелер, өз ойларыңызды білдіріңіздерші, өтінемін. Студентпін, жасым 21-де. Мен оңбай қателестім. Аңқаулығымның кесірінен. 1-ші курс оқып жүргенде жүріп жүрген жігітім болатын. Бір-бірімізді жақсы көретінбіз. Ол жөнінде шет жағасынан ама айтқанымда қарсы болды. Себебі отбасының жағдайы нашар, қарызы көп, сөйлеспеу онымен деді. Негізі анамның айтқанында себеп болды. Екіншіден, мен қалада оқуда жүргендіктен оны күнде көріп, жолығып тұра алмаймын ғой деген ой болды. Содан мен болмашы нәрсеге ұрыс шығарып, оны тастап кеттім. Номерімді бәрін сөндіріп жоқ болдым. Сол уақытта группаласымның жігіті болатын. Құрбым кездесуге бірге барайық, қасында досы бар деді. Менің ойымда ештеңе жоқ, бірге бара салдым. Барсам, шынымен 2 жігіт отыр екен. Таныстық, білістік. Содан не керек, кешке WhatsApp-тан әлгі жігіт жазды. Мені ұнатып қалыптымыз. Мен де тереңінен ойланбай, бұрынғы жігітімнен құтылу үшін сөзімді бере салдым. Содан басталды күніге жолығу, қыдыру, сыйлықтар, кино, тағы басқа. Мен сол ыстық құрметке бөленіп жүріп ғашық болып оны сүйіп қалдым. Арадағы ай өткенде оның теріс қылықтары, яғни мінез көріне бастады. Шын сүйген соң ба, бар сөзін көтеріп дегенімен жүре бердім. Ең сорақысы, ол мені жай сені құшақтап иіскеп жатқым келеді деген сөзіне еріп, жеке пәтерге баруым еді. Сондай ақымақпын ғой, сол күні келіскеніме қатты өкінемін. Аңқаулығым-ай, пәтерге бардық, ешқандай артыққылық болмады. Бірақ маған бұл қатына ұнай түсті. Бақыттан басым айналып жүрген еді. Ол маған тиіскенде ешқандай да қызық түспеді. Бірақ ол маған сенді. Содан кейін айына 1 рет қосылып жүрдік. Ешқандай да қан ақпады. Кейін араласа келе, мен оның мені мінезіме буланатқанын, бауыр басқанын, басында сезім болмағанын, кейін жақсы көріп сүйіп қалғанын білдім. Оны өзі айтты кейін. Бірақ уақыт өте келе ол маған дөрекілік көрсетіп үстемдік ете түсті. Бірақ мен оны сүйгендіктен бәріне шыдадым. Арасында ұрысып қалсақ тез татуласатынбыз. Бірақ бұл жүріс ұзаққа бармады. Ол оқуды бітіріп ауылға врач болып жұмысқа тұрып кетті. Ал мен қалада қалдым. Өзі айтқан, мен ол жақта жүргенімде жұмыс ауыр болады, үйренісіп кеткенімше, саған уақыт бөле алмай жатсам ренжіме түссін деді. Мен келістім. Бірақ ол мүлдем хабарласпады. Туған күніммен де құттықтамады. Менің хабарламаларыма жауап бермейді. Мен де біраз уақыт оған көрейін деп мүлдем хабарласуды қойдым.
Бірде оның әлеуметтік желідегі парақшасынан басқа қызбен түскен суретін көріп бірден хабарласып, әлгі қыздың кім екенін сұрадым. Ол маған әріптес екенін айтты. Оның мен алдап, мазақ етіп жүргенін айтып, қатты ашуланып, өзіме өзім қол жұмсайтынымды айттым. Сол кезде ол: "Сенен көңілім қалды, бірақ сен өзгеруге тырыс. Мен сөзімде тұрып, кейін саған үйленемін" дейді. Меніңше, оның маған үйленетін ойы жоқ. Әшейін мені мазақ етіп жүр. Қазір бұрынғы жігітім мені қайта мазалап жүр. Бірақ ол шындықты білсе, менен теріс айналатыны анық. Өзімді бағаламайтын жігітті сүйем деп, өмірімнің быт-шыты шықты. Отбасында екі ағайынды болдық. Ағам екеуміз ғана. Анам қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі, ал әкем тіс дәрігері еді. Мен бірінші, ағам 4-ші курста оқып жүргенде үйге түскен ұрылар анам мен әкемді жазым қылып өлтіріп кетті. Содан езіліп жүріп еңсе тіктедік. Ата-анасыз өмір сүру әрине оңайға соққан жоқ. Қайта сол кезде ағамның жүріп жүрген қызы Жайна бізге көп көмек беріп, қамқорлық танытты. Ана орнына ана болды десек те болады. Барлық керек дүниелерімізді түгендеп, кірлерімізді жуып, тамағымызды істеп беріп отырды. Кейіннен ағам екеуі шаңырақ көтерді, некелерін қиды. Екеуі әп-әдемі тұрып жатты. Бір ұл артынан бір қыз босанды жеңгем. Жас отбасы ретінде Алматыдан үйде алды. Бұл кезде мен жеңгемнің таныстыруымен жақын сіңілісін ұнатып үйлендім. Бақытты күндер еді ол бір. Бір күн ағам өндіріс орнынан үйге қайтпай қалды, мәңгілікке. Өндірістегі аварияның салдарынан Семендегі ағам және оның жанындағы 3 жігіт көз жұмыпты. Жылап, еңіреп қала бердік. Әсіресе жеңгеме ауыр тиді бұл жағдай. Біз қиналғанда бізді тастап кетпей қамқорлық көрсетіп еді. Енді мынандай жағдай өз басына түскенде мен қалай оны жалғыз қалдырам. Ағамнан қалған 2 балаға да жеңгеме де өзім қамқор болам. Тапқан ақшамды 2 үйге бірдей бөліп беріп отырам деп келіншегіме айттым. Ол да Жайна әпкесін ерекше жақсы көреді, бірден келісті. Ағамның жылын бердік, артынша қатарынан 3 жыл шегін бердік. Бірде келіншегім әмеңгерлік туралы әңгіме қозғай бастады. Мен таңырқап қалдым. Жеңгемді қалай әйел қылам, қалайша оны құшағыма бассам ұғар емеспін. Келіншегім 1 айға жуық осы әңгімені айтумен болды. Ұққаным, ер адам қаншалықты әйел құшағын аңсап қалап тұрса, әйел де еркек құшағын жылуын соншалықты аңсайды екен. Ағам қайтқалы да 5-ші жылға аяқ басты. Жайна жеңгем қатты қиналып жүрген көрінеді. Келіншегім Жайна әпкесімен де бұл тақырыпта сөйлесіп кетіпті. Кетар емес көрінеді. Сонымен ұяла Жайна жеңгеммен отырып сөйлестім. Әрине, ағамның балаларының басқа біреудің босағасында жәутеңдеп жүргенін қаламайтынымды, сіз қарсы болмасаңыз шариғат жолымен, баба салтымен сізді әмеңгерлікке алайын, туыстарыңыз қарсы болмаса деп айттым. Жеңгемнің туыстары қайта осы жайтты маған жеткізе алмай жүрген көрінеді. Сонымен сөзіміз бір жерден шығып, азын-аулақ туыстарды жиып имамның алдында некемізді қидырдық. Өз әйелім куәлік берді ризашылықпен. Әйел деген шаңырақтың ұйытқысы, ер адамның тірегі деген рас екен. Апалы сіңірлі Жайна мен Гүлжан қазір өте тату. Гүлжаннан Құдайдың берген 3 ұлым бар. Ал әмеңгерлікпен алған Жайна жеңгемнен сүйкімді қызым бар. Жалпы 6 баланың әкесі, атанып отырған жайым бар осындай. Бар тапқанымды 2 үйге қылдай бөлем. Келіншектерім де дән риза, өздері де жұмыс істеп, бірінің жетпей жатқанын біріне апарып беріп күліп ойнап жүр. 2 үйге де кезекпен қонам. Мен бұл жайтты баяндау арқылы еліміздегі белең алып бара жатқан тоқал мәселесін қоздырайын деп отырған жоқпын. Тек басыма түскен осы істен сіздер де сабақ алсаңыздар екен, қосар ақылдарыңыз болса айтсаңыздар екен, тілекпен баяндадым. Артық кемі болса кешіргейсіздер. Алладан бар тілерім осы көзге көрінген ботақандарымның амандығы мен қос келіншегімнің татулығы. Пойызда келемін, жанымда отырған 40-тар шамасындағы жолаушы әйелдің көз жасы тыйылар емес. Солқ-солқ етіп, шарасыз кейіпте жылай берді. Бірер уақыт өткен соң сәл басылды. Сөйтіп жанында отырған бір-біріне мүлдем бейтаныс үшеумізге қарап былай деді: "Бейтаныс бауырларым, жер бетінде көзге тірі жан білмейтін сырымды сіздерге айтпасам ішім күйіп өртеніп барады." Әлбетте десіп бас шұлғыдық. "Күйеуіммен жараспай, ажырасып төркініме қайтып келдім" деп бастады ол сонда әңгімесін. Әкем де шешем де жанымда болды. Сөйтіп күйеуімнен 1 балам бар, 4-еуміз тұра бастадық. Жұмыстың қиындығынан ба білмедім, әйтеуір қабағым бір ашылмайтын. Кәрі әке шешем бар тәттін аузыма тосып отырғанда да әкем қақырынып қалса жақтырмай, алдымдағы тамақты итеріп төгіп жіберетінмін. Анам сол кезде қарғамай дейтінде төгілген тамақты үнсіз жинап алатын. Анам да әкем де қартайған, жүріс-тұрыстары қиындай бастаған шақта. Тіпті қарттар үйіне тапсырып тастасам ба деп те ойланып жүрдім. Өйткені қатты шаршап келгенде өзіммен өзім болып рахаттанып демалғым келетін. Олар үйге бір кіріп бір шығып тым
тынымсызданып кетті. Астанада жақсы қызметке орналасып, су жаңа джип алдым. Сол джипке әке-шешемді мінгізгім келмей, оларды барар жеріне автобуспен жүргізіп қоятынмын. Мына өмірге ме, қоғамға ма білмеймін, әйтеуір кеудемде бір өшпес өшпенділік болды. Бәрін жек көрдім. Бәрінен баз кештім. Туған бауырыммен сыйыспай, ата-анамды сол бауырымның отбасына араластырмадым. Анама да әкеме де дауыс көтеріп бұйыра сөйлеу күнделікті дағыным айналды. Кеше аяқ астынан анам жүрек ұстап құлап қалды. Мен жұмыста едім. Тас болып қатып қалған жүрегім кезекші дәрігер ауруханадан қоңырау шалғанда еріп сала берген-ай. Алқынып ауруханаға жеттім. Анам кереуетте жатыр екен, көзі жұмулы. Кереуетке жетіп жығылып өкіре жыладым. Тастамашы апа, тастамашы, мені кешірші, кешірші мені. Мен қазір-ақ бауырыма қоңырау шаламын, бауырыммен татуласамын, барлық жағдайды жасаймын, тек көзіңді ашшы деп көз жасымды төге бердім. Анамның саусағы әзер қимылдады, бірақ дәрігер бұл анамның өміріндегі соңғы минуттар екенін айтып, соңғы сөздеріңді тез айтып қал деп күбірледі. Апа, мені кешірсең қолымды қысшы дедім жанұшыра. Бұл сөздерді не үшін айтқанымды білмеймін. Бәлкім өзіме кішкене жеңіл болсын деп, кейін өз-өзімді жегідей жемес үшін айтқан шығармын. Анам қинала қимылдап саусағымен қолымды бір рет қысқандай болды. Расымен бе, мен бейбақты, мен сорыны кешіресің бе апа дегенімде бірер секундтан соң анамның саусағын тағы қимылдатты. Мен бұл жолы анамның мені естіп жатқанына сенімді болдым. Осыдан кейін бірер секундтан соң анам мәңгілік сапарына аттанып кетті. Мен ебіл-себіл боп жылап анамның бетін, саусағын сүйе бердім. Бұрын анам тірі кезінде мені бетімнен сүймекші боп ұмтылғанда, бетіңдегі әжімдердің бетіме тигенде жеркенем деп сүйгізгенмін. Сенесіздер ме? Анам кереуетте жатқанда сондай тәтті болып кетті. Сондай тәтті еді, әжімі де сондай сүйкімді болатын. Ал жансыз саусақтары мәңгілік менен ажырамаса екен деп тіледім сол сәт. Бірақ бәрі кеш еді. Мен ақымақты бір сәтте өзгеріп тәубесіне келтірген қандай құдірет екенін білмеймін. Бір білерім, өмір бойы анама істеген істерім үшін өкініп өтемін. Әйелдің ауыр әңгімесін тыңдап отырған жолаушының бірі, ал әкең қайда деді сыбырлай. Әкем анам қайтыс болды деген хабарды естіген бойда жүрегі ұстап құлады. Қазір ауруханада жатыр. Жағдайы жақсарыпты, телефонмен сөйлестім. Біз анамызды өзі туған Талдықорғанға жерлеу үшін алып келеміз. Анамның мүрдесі бауырымның көлігінде деді әйел. Жүйткіген пойызға жүрдек уақыт ілесіп, әп-сәтте түн түсіп бәріміз ұйқыға жаттық. Әйел түнімен ауыр күрсініп дөңбекшіп шықты. Таңертең тұрғанда әйел бір түнде бірден 10 жасқа қартайып шөгіп кеткендей сезілді. Мен ажырасқан әйелмін, жасым 24-те. Менің бұрынғы қыз кезімде жүрген жігітім қыс мезгілінде маған хабарласып өзінің ажырасып кеткенін айтты. Сол уақыттан бастап ол маған көңіл бөле бастады. Ол басқа қалада тұрады, ал біздің қалаға іссапармен келген екен. Біз 3 ай жүрдік. 3 айдан кейін ол бір күнде жоғалып кетті. Мен оны шамалы уақыт өткен соң тауып алдым. Ол өз әйелімен қайта қосылғанын айтты, және тек бала үшін, ал әйелін сүймейтінін басып айтты. Солай біз қайтадан кездесе бастадық. Соңғы кездесуден кейін ол бала-шағасын алып Алматыға кетіп қалды. Бір ай өткен соң өзімнің жүкті екенімді білдім. Оған хабарласып едім, өзің біл жаным, дәл қазір мен ештеңе айта алмаймын деді. Содан түсік жасатуыма тура келді. Біз 3 ай жүргенде мен оған бауыр басып қалдым. Одан кете алмаған себебім де сол. Мен әйеліне болған жайды хабарлауды жөн көрдім. Олар мүлдем ажыраспаған болып шықты. Әйелі күйеуінің үнемі жүріс жасайтынын, бірақ ұстау алмаған соң мойындамайтынын айтты. Әйелі онымен өзінің бақытсыз екенін де жасырмады. Қазір мен сол жігітпен байланысқаныма қатты өкінемін. Әйеліне хабарласып бар шындықты айтқаным дұрыс болды ма жоқ па білмеймін, бірақ жеңілдеп қалдым. Басқа қыз келіншектерге айтарым, көңілдес болуға ешқашан келіспеңіздер. Әйелдер де күйеуінің өзін алдап жүргенін білуі тиіс деп ойлаймын. Нұрбек бүгінде үйіне түнге жақын келді. Жұмыстан шыға сала досының кафесіне кіріп, ішу оның әдетіне айналды. Сайтан суды ұрттай алмайтын жігіт күн өткен сайын түбіне түсіп барады. Аяғын шешпестен ас бөлмеге кірді де тоңазытқышты ашты. Кешегіден қалған бөтелкенің жартысы тұр екен. Көзіне одан басқа ештеңе көрінбеді. Стаканға құйды да көзін тарс жұмып тартып салды. Сүйген қызымен болған жағдайдан кейін Нұрбек өзін тым тастап жіберді. Бәрі де былай басталған еді. Нұрбек жетім өскен бала. Балалар үйінде тәрбиеленіп жүргенде ғаламтор арқылы Жанармен танысты. Жігіт одан
жетім екенін жасырмады. Қыз үшін де ол маңызды емес еді. Ең бастысы Нұрбектің жаман адам еместігін білді. Жанар оңаша қалғанда Нұрбек туралы шет жағасын анасына айтып көрді. Қызым-ау, енді жетімге тимекпісің, ағайын не дейді, достарың не дейді ертең? Бізге де құда-құдағи болар адам керек. Туй, мам, мен оны сүйем. Кім не айтса да қызық емес. Анасы тағы бірдеңе десе қызымен сөзге келіп қалатынын білді. Бұл тақырып осымен әзірге жабылды. Қызының бұл жаңалығы анасына ұнамады. Әкесі естісе не боларын елестетудің өзі қиын. Құдайым-ау, осынша жыл бетін қақпай өсірген қыздары жетімге жар болмақ па? Жоқ. Анасы тірі тұрғанда олай болмайды. Жалғыз қызын іздеуі жоқ, біреуге бере салып, ел-жұрттың табасына тапталғысы келмейді. Не де болса күйеуіне айтуға тиіс. Бұл жаңалық Жанардың әкесін қатты ашуландырды. Үстелді тарс еткізіп жұдырықпен бір ұрды да, ол қыз есінен адасқан шығар. Соның болашағы деп мен мұнда күні-түні тыным таппай жүрмін. Ал ол қайдағы бір жетімге шығып беріп отыр. Бұлай қайды Жанар да естіді. Әкесінің бір беткей мінезін біледі. Ешқашан екі сөйлеген емес. Қазір келіспесе ертең бұл райынан қайтпайтыны анық. Бұл уақытта Нұрбек пен Жанардың сезімдері күннен күнге оянып, бір-біріне бауыр басып та қалған. Нұрбек пәтер мәселесін шешесімен екеуі үйленетін болып ниеттеніп те қойған. Жанар әке шешесінің қарсы екенін ол білген жоқ. Жанар да жасырып жүре берді. Мүмкін көріп, тілдессе ұнап кетер деген үмітпен Нұрбекті үйіне шақыруды да ойлады. Ол ойын кешкі ас үстінде әке шешесіне айтты. Немене, енді сол жетімегіңді үйге әкемексің бе? Болды, жетер. Енді кездессең айтпады деме. Ол детдомыс кейіңнің аяғын аспаннан келтіремін. Әкесін оның жетімдігінен бұрын жалғыз қызына үйленсе, қызының атына әперіп қойған пәтері мен екі жердің сол жетімге бұйырып кететіні қатты алаңдатты. Екеуінің арасындағы шынайы сезім оның ойына кіріп шықпады. Жанарды әке шешесінің қарсылығын шындап тығырыққа тіреді. Нұрбекке айтуы тиіс. Бұдан әрі бұл жараның жүрегінде сақтай алмайды. Нұрбек, бірдеңе айтуым керек саған. Менің әке шешем сенімен кездесуіме қарсы. Енді білсе, әкем екеумізді де оңдырмайды. Үйлену туралы тіпті ауыз аштырмады. Жанар мұңая отырып үйінде болған ұрыста әкесінің жетімге қыз бермеймін дегенін жігітіне жайып салды. Нұрбекке бұны есту оңайға соқпады. Отырған жерінде үнсіз отырып қалды. Бұл кездесу екі ғашық үшін көңілсіз аяқталды. Әр кездесуден кейін үйіне сондай бір қуанышпен оралатын Нұрбек сол күні барғысы келген жоқ. Арада бір апта өткенде Жанардың үйінде ұзату тойының сыбысы шықты. Жалғыз қыздарының өмірінде бір-ақ рет болатын қуанышын ең әсем тойханада өткізбекші. Бәрі де керемет болар еді, егер Жанарды ұзатқалы жатқан жігіттің орнында Нұрбек болғанда. Жанардың әкесі бірдеңе бүлінбей тұрғанда қызын өзінің бизнестегі серіктесінің ұлына беруді шешіпті. Екі жақ келісіп те қойған. Бұл хабар Жанардың төбесінен жай түскендей әсер етті. Бірақ қатал әкенің қаһарынан қаймыққан қыз қарсы келе алмады. Амалсыз көндікті. Нұрбекке соңғы рет хабарлама жіберді де нөмерін ауыстырып тастады. Сол нөмермен Нұрбектің Жанардың өміріндегі орны да ауысты. Сүйіктісінен келген хабарлама жігіттің жүрегіне пышақтай қадалды. Оқып отырып тұла бойы бір ісіп, бір мұздап сала берді. Біздің бір бола алмайтынымызға көзім жетті, қарсылық көп. Қандай кедергі болса да жеңуге дайын едім, бірақ ата-анамның қарсылығының алдында әлсізбін. Олардың ризашылығын алмай, біз бәрібір бақытты бола алмас едік. 2 күннен кейін мені ұзатқалы жатыр. Кешір мені, шын сүйсең кешір. Таңертең тұрған Нұрбек Жанардың ескі нөмерін терді. Абонент байланыс аясынан тыс жерде күніне 100 рет тереді, бірақ естейтіні осы бір жауап. Жанарды өзгенің құшағында елестете алар емес. Неге ғана солай беріле салдың? Неге күреспедің? Сені сөзсіз бақытты қылар едім, сөзсіз. Осы бір ащы өкініш 6 айдан бері Нұрбектің жанын тырмалап келеді. Айналып келгенде бар ашуын ащы судан алады. Досы да, сырласы да жұтқан жақты жырып өтетін осы бір ащы су.